Мұқали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жанбасын ба? Ойланбай-ақ кел дағы от ал менен. Түтін түтет, өшірбе, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсыл күтпегейсін. От емес, оқ сұрасаң, менен неге? Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.